Елімізде коронавирустың таралуы бәсеңдеп келеді. Үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Алексей Цой осылай деді. Қауіпті індеттен көз жұмғандардың саны да едәуір төмендеген. Осы орайда үкімет басшысы Асқар Мамин бизнестің жандануына мүмкіндік беретін ашық бағдарламасын кеңінен қолдануды тапсырды. Әрі тұрғындардың вакциналауды жеделдетуді ерекше атап өтті. Наурыз айының соңында індетке шалдыққандар саны күн сайын 46% өсім көрсетсе, өткен аптада 8%-ға дейін төмендеген. Өлім жетімде айтарлықтай азайды. Министрдің мәліметіне сай, ауруға шалдыққандар көрсеткіші бойынша 221 елдің ішінде Қазақстан 108-ші орында тұр. Вакцинация граждан республики. Қазақстанда екі вакцина салынып жатыр, олар Спутник V және Казвак. Еліміз әлемдегі вакцина өндіруші 10 мемлекеттің қатарына кірді. Әлемдік рейтингке сәйкес 177 ел арасында Қазақстан вакцина салдырғандар көрсеткіші бойынша 52-ші орында. Вакцинаны жеткізу кезең-кезеңмен жүзеге асады. Кестеге сәйкес сәуірде халықтың 20%-ына жеткізу қарастырылған. Вакцина салдыру елдегі эпидемиологиялық жағдайды қалыпқа келтіруге ықпалын тигізе береді. Ашық цифрлық бақылау жүйесі бизнестің локдауннан шығуына жол ашады. Қосымшаны 378 мың адам жүктеген. Осы бағдарламаға енді қоғамдық тамақтану орындары, балалар лагері және университеттерде қосылмақ. Кешегі күннен бастап үкіметтің шешімі бойынша бұл проект барлық региондарға таратылды. Біздің есеп бойынша бір аптаның ішінде 5000-ға жуық қазір кәсіпкер қатысуға өзінің өтінішін білдіріп отыр. Егер аумақтарда қарасақ, Алматы, Нұр-Сұлтан, Қарағанды, Талдықорған, Ақтөбе, Тараз қалаларында жақсы дамып келатыр. Барлық әкімдер халықты жаппай вакцинациялау бағытындағы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жеке бақылауға алуы тиіс. Сонымен қоса әкімдер кәсіпкерлік субъектілеріне ашық жобасын енгізу бойынша жұмысты жеке қадағалауда ұстауы керек. Бүгінгі ең маңызды міндет азаматтарымызды коронавирусқа қарсы вакцинациямен жаппай қамту болып табылады. Сәуір айының қорытындысы бойынша вакцинацияға жататын азаматтардың 20% коронавирусқа қарсы вакцина алуға тиіс. Вакцинациялық жоспары мен өңірлерге вакцинаны жеткізу графигін сақтау керек. Енді ашық жобасы аясында кафе мен мейрамханалар, сонымен қатар көрмелер, сауда орталықтар және спорт объектілері, соның ішінде фитнес залдары ашылуға дайын. Маска тағу, қашықтықты сақтау талаптары қатаң сақталу керек. Үкімет басшысы осы талаптар сақталып, вакцина алу жеделдесе, қалыпты өмір қалпына келетін күннің жақындай түсерін еске салды.